Бәрекелі жаңалықтар студияда Мөлдір Доспаева. Үкімет басшысы Әлихан Смайылов елордада салынып жатқан жаңа өндірістік және әлеуметтік нысандарды аралады. Алдымен арнайы экономикалық аймаққа барып, көпбейінді зауыттың құрылысымен танысты. Ол іске қосылса, 5 бағыт бойынша өнім шығарады, яғни медициналық жабдықтар, кеңсе жиһаздары, есік, терезе және тағы бірнеше құрылыс материалын шығарады. Жобаны шетелдік кәсіпкер қолға алған. Оның жалпы құны 46 миллион доллар. Проект, который вы реализуете. Елде кәсіпкерлердің еркіндігін қамтамасыз етуге және инвестициялық ахуалды жақсартуға бағытталған экономикалық реформалар жүзеге асырылып жатыр. Біз инвесторлардың келуін әрдайым қолдаймыз. Бұл жоба Қазақстанда тиімді жұмыс істеп, көрші аймақтардың нарығына шығуға болатындығының дәлелі. Үкімет басшысы 1200 орындық жаңа мектептің де құрылыс барысымен танысты. Оқу орны халық тығыз орналасқан Есіл ауданында салынып жатыр. Егер ол екі ауысымда жұмыс істесе, 2400 оқушыны қабылдай алады. Бұл нөмірі 84-ші және 85-ші мектеп лицейлерінде орын тапшылығы мәселесін шешуге мүмкіндік береді. Мектепті жыл соңында пайдалануға беру жоспарланған. Жыл сайын шамамен 400 мыңдай бала дүниеге келеді. Олардың алды мектепке барып жатыр. Сондықтан білім ошақтарының жүктемесі шамадан тыс артып кеткені байқалады. Мектеп құрылысына республикалық бюджеттен қаржы көлемін ұлғайту жоспарланып отыр. Елорданың жаңа мектептерінде жабдықтардың жоғары стандарттары қалыптасқан. Өзге өңірлерде салынып жатқан мектептерде де осы стандарттардың болғанын қалаймыз. Үкімет тұрғын үй құрылысын да назардан тыс қалдырмайды. Биыл бірінші жарты жылдықта құрылыс көлемі 9%-ға ұлғайды. 6,6 миллион шаршы метрден астам тұрғын үй пайдалануға берілді. Үкімет басшысы Бектұрғанов көшесінің бойындағы үйдің құрылысымен танысты. 577 пәтерден тұрады, оның 189-ы апатты үйлердің тұрғындарына беріледі. Елдегі эпидемиологиялық жағдайға да тоқтала кетсек, өткен тәулікте 1452 адам коронавирус жұқтырған. Індетке шалдыққандардың ең көбі Нұр-Сұлтан, Алматы қалалары мен Қарағанды облысында. Жалпы осы күнге дейін республика бойынша 1,375,000-нан астам адамнан COVID-19 инфекциясы анықталған. Ақтөбе облысында коронавирусқа қарсы қолданылатын Pfizer вакцинасы таусылды. Қазір өңірдегі емханалардың еш қайсында жоқ. Мамандардың айтуынша, екпені шілденің соңғы күндерінен бері табу қиындады. Ал қауіпті дертке қарсы егу жұмысы басталғалы облыста 12-17 жас аралығындағы 16 мың бала, 1200-ден астам жүкті әйел мен өзге де санаттағы адамдар Pfizer салдырған. Дегенмен аймақта өзге де вакцина түрлері азайған. Отандық өнім Казвакта таусылуға жақын, сондықтан өңір екпенің жаңа партиясын күтіп отыр. Мүгедектігі бар тұрғындарға да қойылды. Pfizer вакцинасы вакцинация кезінде жасалды. Сонымен қатар бізде шетел жаққа жүретін болашақ мемлекеттік бағдарламамен баратын тек Pfizer вакцинасы қабылданатын елдер бар, сол жерге кететін адамдар да осы вакцинамен егілді. Бүгіндікке облыс бойынша Pfizer вакцинасы жоқ. Қазір негізінде Sinopharm вакцинасымен егіп жатырмыз. Жахан Андрей Рахпар. Түркия Сирияға қатысты саясатын өзгерте бастады. Осы елдің сыртқы істер министрі Мавлют Чавушоғлы бұған дейін Анкара қолдап келген сириялық оппозицияны президент Башар Асад билігін қолдауға шақырды. Сирияда 11 жылдан бері соғыс жүріп жатыр. Елдің солтүстік шығысында Түркия шекарасының бойындағы аудан әлі лаңкестердің бақылауында. Түрік министрінің сөзінен кейін осы аумақта 3000-ға жуық радикал шеруге шығып қарсылық білдірді. Черногорияда атыс болып 11 адам ажал құшты. Қайғылы оқиға елдің мәдени астанасы саналатын Цетинеде болған. Бас полицейдің мәліметінше құрбандар арасында 8 және 11 жастағы 2 бала бар. Тағы 6 тұрғын жарақат алған. Оқиға орнына барған полицейлермен атысқан күдіктінің көзі жойылды. Тәртіп сақшылары әзірге оның аты жөні мен жеке бас мәліметін әзірге жарияламай отыр. Тергеу жалғасуда.
Kolmostima danas oko 15:30 часова. 34 жастагы ер адам үйүн жалдап турган отбасы мүшөлөрүнө ок жаудырган. Аңшы мылтыгын пайдаланган ол үйдөн чыгып сол маңдагы адамдарды да аткан. Окуя орнуна келген офицерлер менен атышты. Бир полиция оор жаракат алды. Осындай жан түршүгөрлүк аракетке не себеп болганы азырге белгисиз. Бразилияда орман ағашы рекордты деңгейде азайып жатыр. Үкімет таратқан мәлімет бойынша соңғы 7 айда 5,5 мыңдай шаршы шақырым желек жойылған. Аймақ бірінші кезекте өрттен зардап шегуде, әсіресе ең үлкен қауіп Амазон орманына төніп тұр. Мамандар ормансыз қалған аумақтың көлемі Нью-Йорк қаласынан 7 есе көп екенін алға тартады. Ақтөбені бірнеше күннен бері қою тұман тұмшалап тұр. Шахар іргесіндегі қоқыс полигоны өртеніп, қаланы түтін басып қалады. Әсіресе түнде тыныс алу қиындай түседі. Қолқан қабатын қолаңса естен ақтөбеліктер қашан құтылады? Тілшіміз анықтап көрді. Алексей Сырбов тұрғындарды өндіріс орындары мен қатар қоқыс полигонының да улап жатқанына сенімді. Себебі телефонға орнатылған қосымшамен күнделікті бақылап отырады. Мәселен, Есет Батыр мен ағайынды Жұбановтар бейбітшілік сияқты көшелерде күкірт қышқылының мөлшері рұқсат етілген межеден 100 есе асқандығын да байқаған. Қаланы қою түтін басқан кезде ауа құрамындағы азот диоксиді де шектен тыс көбейеді. Диоксид азота сегодня ночью были превышения до 119 показателей. Это микрограмм на кубический метр воздуха. Допустим, диоксид азота 40, а у нас было 119. Подожгите возле себя бутылку пластиковую и стойте возле нее. Кадымгы пластикалық бөтелкені өртіп, соның бықсаған иісіне ескеп тұрсаңыз, бізді түсінесіз. Күндегі кейпіміз сол. Қазгидрометтің ауа құрамындағы зиянды газ мөлшерін өлшейтін арнайы қосымша бар. Түн ортасында оянып, соған көз саламда есік терезені қымтай түсем. Таза ауа кірмеген соң ұйқымыз да қашты. Тынысты тарылтып тамақты қыратын иіс әсіресе тұрғындар қалашығы мен Шанхай, оңтүстік батыс пен батыс екі аудандарында қатты сезіледі. Көшеде ұзақ жүріп қалғандардың бас айналып, денсаулығы сыр беруде. Жыл басынан бері мұндай жағдай бірнеше рет қайталанып отыр. Жыл басынан төтенше жағдайлар департаментіне қоқыс полигоны жану туралы 10 хабарлама келіп түсті. Жану нәтижесі бойынша Табыс Ақтөбе қызмет көрсету компаниясы 410 бабы 2-ші бөлігі бойынша өнерет әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Тілсіз жаумен күресіп жүргендер қоқысты сөндіру оңай емес дейді. Жалын 500 шаршы метрге жеткенімен шымтезек сияқты қат қабат болған қалдықтар бықсып жата береді. Сондықтан қоршаған орта мен адам ағзасына келген зиянды экологтар тексермекші. Қазір біз төтенше жағдайлар департаментіне сұраныс жолдап, тиісті құжаттарды алдырып жатырмыз. Деректердің барлығын комитетке жолдап, қорытынды жасалған соң құзырлы органдармен бірігіп қоқыс полигонының иесі Табыс Ақтөбе серіктестігін тексеретін боламыз. Қалалық полигонға жылына 140 мың тонна қоқыс шығарылады. Қазір аузы мұрнына дейін толып, төгетін орын қалмаған. Сондықтан жанынан қосымша шұқырлар дайындалып жатыр. Аумағы 18 гектардан астам жер әзірленіп, бұған дейін тау болып үйілген қалдықтар топырақпен көміледі. Қазір таңда барлық 18 картаның барлығы орналастырылды. Барлық көму, қазба жұмыстары бәрі жүргізілді. Одан әрі көгалдандыру және қоршау жұмыстары қалады. Оны барлығын жақын арада аяқтап, іске қосамыз деген жоспар. Қоқысты сұрыптап, шикізат ретінде пайдаға асатын қайта өңдеуге жіберуде көзделген. Бұл полигонды қолдану мерзімін арттыруға мүмкіндік береді. Мәселені шешудің бұл әдісін экобелсенділер де ұсынып отыр. Бірақ ерекшелігі тұрмыстық қалдықты сұрыптау, яғни экологиялық әдепті отбасы ошақ қасынан бастау керек дейді. Все фракции полностью включая пищевые отходы. Біздің полигонда азық-түлік қалдықтары мен қауіпті заттар, өзге де қоқыс аралас төгіледі. Батареялар мен түрлі приборлар, құрамында сынап бар бұйымдарды да ойланбай тастай салады. Ауа температурасы 30 градустан асқан кезде өрттің шығатыны айдан анық. Сондықтан тұрмыстық қалдықтарды сұрыптап, қайта өңдеуге болатын шикізат ретінде тапсыру керек. Мәселенің шешімі қалдықтарды өңдеу зауытын ашу, энергия өндіру. Жергілікті билік инвесторға қолдау көрсетуге де әзір. Тіпті жеке меншік және мемлекеттік әріптестігі аясында жүзеге асыруға да болады. Бірақ әзірге бұл жобаға қызығушылық танытып, қолға алам деушілер табылмай отыр. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе, хабар 24.
Талдықорған тұрғыны 18-ші ғасырдың жәдігерлерін күні бүгінге дейін өз үйінде сақтаған. Ұлттық құндылықтарды ұлықтаған отбасы елімізге 2000-ші жылдары Қытайдан көшіп келген. Олар атадан балаға мирас болып қалған қолөнер бұйымдарын, көне қолжазбаларды да алып келген. Солардың біразын атамекен тарихи мәдени орталығына тапсырды. Анда сәулеті енді республикалық мерейлі отбасы байқауына қатысып жатыр. Енді мына ұршыққа 3 жылдай болды. Әулеттің ұйытқысына айналған Әуесхан Мажай қызы үшін үйдегі әрбір зат ерекше құнды. Өйткені бұл жәдігерлер 4 атадан бері жалғасқан тарихтан сыр шертеді. Ең көнесі Сұлтангелді бидің ер тоқымы және құсбегі болған Ұлтарақ бабаның аңшылық құралы. Одан кейінгісі Жансарбай емшіден қалған ағаш ыдыстар. Үйде осындай 700-ден астам бұйым сақтаулы тұр. Біздің аталарымыз оның құндылығын түсінген, болашақта балаларға арғаратай осының маңызының барлығын біліп сақтаған. Бұны сақтаған адам сақтады, сақтамағандар көрсін, күресін лақтырып, тастап, отқа жағып, сонымен жоқ қылды. Бізде бәрі толық бар. Отбасының көпшілікке көрсете бермейтін көздің қарашығындай сақтап отырғаны Шағатай тілінде жазылған 5 беттік қолжазба. Омар ақын Жансарбайұлының құжаттары мен Андас Омар ақынның өлең жырлары. Ел аузынан жиналған аңыз әңгіме, ертегі қисса дастандардың қағазға түсірілген түпнұсқасы да бар. Бұда аталарын тарихы жатыр, жерінің тарихы жатыр, елінің тарихы жатыр, өткен өмір жатыр қысқасы. Қазақстандағы тың тақырып. Мысалы, бұл жерде ақында көп жазушылар, тарихшылар көп қой. Бірақ енді әкем жазып кеткен мына дүниесі бұл шетелдегі қазақтардың өмірі. Енді ол жақтан енді олар мынандай дүние жасап кете алмайды сол дәуірде. Туыстардың ішінде елімізге ең бірінші болып ұлдың үлкені қажет Андас келді. Артынша іні қарындастарын көшіріп алды. Ата жұртқа табан тіреген ол журналистика мамандығын меңгерген. Бүгінде бір ғасырлық тарихы бар Жетісу газетінің белді қызметкері. Тарихи, ғылыми, публицистикалық және көркем шығармалар топтастырылған 20 кітаптың авторы. Біздің енді жалпы Андас отбасымыздың ең құндылықтары не дегенде, бірнеше құндылығымыз бар, енді соның бір құндылығы бұл енді ата мұран осы шығармашылық еңбегіне құрметпен қарау. Енді біздің қолымызда қазір енді 4 атамыздан бері жиналған бірнеше 5000 беттен астам құнды жәдігер бар. Жарықта біз 56-дес, сөз жүрдігі 1000-ден астам құжат тапсырдық. Енді әзір біздің қолымызда 500 беттік құнды жазба әлде тұр. Біздің отбасымыздың ең бір артықшылығы сол қалдырған мұраларын бергілі әрге жалғастыруын. Ұлттың қазынасына айналдырғанымыз. Мұна ораулы ши, ораулы ши бұл. Ақ ши тағы да бар. Ораулы ши бізді орайды мені. Шиге. Ұлт мұрасын түгендігін өнегелі отбасы қол өнерден де кендемес. 72-ге келген Әуесхан Мажай қызы әлі күнге дейін шит оқып кесте тігет. Әрі оған немерелер мен көршілердің балаларында бауылып жүр. Кішкене кезімізден бастап, әкем бізді мектепке жетектеп алып барып оқытып, кішкене кезімізден бастап бірі мектептің мұғалімінен білім алсақ, екіншісі үйдегі өзіміздің ата-анамыз кереметтей мұғалім болды да, сол кісілерден білім алдық. Біздің үйден 7 магистр шықты. Біздің артымыздан және де балашағаларымыз өсіп келе жатыр, жастар өсіп келе жатырмыз. Бізден осы үлгіні алып, біздің балашағаларымызда осы жастардың барлығы да үлкен-үлкен биіктерден көрінеді деген ойдамыз. 4 атадан бергі тұтас әулеттің қолөнер бұйымдарын, қолжазба қағаздарын сақтау арқылы отбасы тарыдай шашылған қазақтың тарихын сақтауға үлес қосып отыр. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, Хабар 24, Жетісу облысынан. Абай облысы Аягөз ауданы Бозай ауылы маңынан сақ дәуіріне жататын қорым табылды. Өкінішке қарай бұған дейін біреулер тонап үлгерген. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің археологтары қорымнан адамның сүйектері мен алтын әшекейлердің қалдығын тапты. Экспедиция мүшелерінің болжамынша биіктігі 3, диаметрі 30 метрден асатын қорғанда шамамен 2700 жыл бұрын өмір сүрген сақ қолбасшысы жерленген болуы мүмкін. Бұл жерде енді аң стилінде жасалған бұғының тағы бір қабыланның бейнесі, бірақ енді ол онша сақталмаған ана жерде. Сондай бейнелер табылып отыр. Әлі зерттеу жұмыстарын әлі жалғастырып, әлі де тағы да жақсы дүниелер шығады деген үміттеміз. Ескерткіштің негізінен сыртқы құрылысы, жер беті құрылысы, жер жаңағы қабір шұңқырының ішіндегі құрылысы бұрын соңды енді мына Шығыс Қазақстан болсын, Орталық Қазақстан болсын, көршілес географиялық аймақта бұндай ішкі құрылыс бірінші рет кездесіп отыр. Тас плиталарды қырынан қойып, үлкен плиталарды қырынан қойып, жерлеу ескерткіші анықталып отыр.
Шырхановтар әулеті алматылықтарға өздерінің шеберлігімен танымал. Әкеден балаға мұра болып келе жатқан сағат жөндеу кәсібі әулеттің бойтұмарына айналған. Отбасы халықаралық Гиннес рекордтар кітабының қазақстандық аналогы Гиннес рекордтар кітабына енді. Шеберлер әулеті туралы тілші тарқатады. Алматының Сарыарқа базарында сағат жөндейтін кішкентай дүңгіршек бар. Аумағы шағын болғанымен тарихы терең. Бүгінде Дилмұрат ата кәсіпті жалғастырып, істен шыққан сағаттарға жан бітіріп жүр. 12 жасынан бастап сағаттың сырын үйреніп, 30 жылдан аса еңбек етіп келеді. Бірнеше шәкірт тәрбиелеген, енді ұлын да осы кәсіпке баулып жүр. 15 жыл бұрын менде 4 шәкірт болған. 4 шәкірттің ішінде біреу болған, менде мастер шығардым. Ол Асхат. Қалғаны 2-3-ші ол кішкене боламалды. Қиналып қалды. Қиналғанда мен айттым, онда қиналмаңыз, ол сізге емес екен деп. Мына сағат жөндеуші кәсіпке ол бәрі адамға болмайды. Біреу оған кіріп, жұмысын соны біліп, бәріне үйреніп істеп кетеді. Біреу істей алмайды. Дилмұраттың анасы Мавлюда апай да сағат шебері. Ол 40 жыл өмірін осы іске арнаған. Газет журналдар Мавлюда апай туралы талай рет мақала жазып, мемлекет басшысының қабылдауында да болған. Айтуынша, Әбдірашид ақсақалдан тараған 10 баланың 8-і сағаттың сырын жақсы біледі. Өліп қалған сағатты тірілдірсің ғой. Соған қарап қуанам ғой. Вот жүрегім солай қуанып кетеді, ананы сағатына қойып айтып қоямын ғой. Әй Мавлюда, молодец сен деп. Біз кішінеде кішіндей болғандық, 10 баласы бар. Бәріні сағат үйретті. Біздің қанымызды бар, наверное. Мавлюда Шерханованың әкесі Әбдірашид Ақсақал елімізде ең мықты шебер болған. Ол 65 жылда 500 мыңнан аса сағат жөндепті. Дінмұхамед Қонаев, Леонид Брежнев сияқты саясаткерлердің сағатына жан бітірген. Оның шеберлігі соншалық. Арнайы зауытта ғана дайындалатын ұсақ бөлшектерді де қолымен жасай білген. Аршын Кемелжан, Валентин Лобанов, Хабар 24, Алматыдан. Әзірге осы, келесі эфирде жүздескенше.